Сайра мен Төлебе аудандарын қосатын бұл көпір 2012 жылы 28 миллион теңгеге күрделі жөнделіпті. Алайда биылғы судың көптігі мен жауын шашының жиі жаууы кеңестің көзі болған өткелдің бұзылуына алып келіпті. Ауыл тұрғындарының айтуынша көпірдің өтетін ауыр жүк көліктері де өз әсерін тигізген. Бұрын гравли болғанда мынау жерде. Бәрі гравли алған кейін сосын мынау не ойып кетіп отыр да. И вот мынау 40 тонник, 60 тонник нелер өтеді, грузовой машина. И көпір шыдамайды оған. Плюс к этому, мынау көпірде, мынау бұрын көпір болғанда, сотка трубадан су ағып кететін жол болғанда, су ағып кететін жол болған. Сол енді мынау сотка трубаны қойылмағанда қазір. А қазір мынау су жауады и все, асфальт разваливается уже. Облыстық маңызы бар өткенмен тәулігіне 7-8 мың көлік өтеді. Одан қалса жаяу жүргіншілер де осы көпір арқылы арлы-берлі қатынайды. Көпірдің маңыздылығын ескерген жергілікті билік өкілдері ауыр көліктердің бұл өткенмен жүруіне тыйым салды. Тректерді жағалауды бекіту жұмыстар, пока уақытша бекіту жұмыстар жүргізілді. Судың деңгейі түскен уақытта біз мүмкіндігіне қарай қайта орта жөндеуге ұсынуға ұсынатын боламыз. Бұл мостын өздеріңіз көргенде бұл жаңа союздың кезінде 70-ші жылдар соғылған. Одан бері қанша уақыт өтті. Бүгін көлікшілер көпірдің су шайған бөлігін уақытша бекітуге әрекет жасады. Айтуларынша, су деңгейі түсімен көпірге ағымдағы жөндеу жасалатын болады. Нұрлан Күдерұлы, Талғат Әбденәбиев, Кәмілә Сайфуллина, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.